Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – қисық сызықты трапеция және оның ауданы. Бүгінгі сабақта қисық сызықты трапецияның ауданын табуға арналған есептер шығаруды үйренесіз. Алдымен қисық сызықты трапецияның ауданын қайталап кетейік. Анықтама. Үзіліссіз, теріс емес – Y-тен X-тен F функциясының графигімен, OX осымен, және X-тен A, X-тен B түзулермен шектелген жазық фигура қисық сызықты трапеция деп аталады. Алдарыңызда қисық сызықты трапеция көрсетілген, яғни Y-тен X-тен F функциясы, OX осы, және X-тен A, X-тен B түзулермен шектелген жазық фигура. Қисық сызықты трапецияның табаны ретінде А, Б кесіндісі алынады. Қисық сызықты трапецияның ауданы. Нандай теореманы қарастырайық. Y-тен X-тен F, X, А, Б кесіндісінен алынған, Fx үлкен етен 0 үзіліссіз функция, үлкен Fx оның алғашқы функциясы болсын. Онда, Y-тен X-тен F функциясының графигімен, OX осымен, және X-тен A, X-тен B түзулермен шектелген қисық сызықты трапецияның ауданы, S-тен FB азайтылған FA формуласымен анықталады. Y-тен X-тен F, X, AB кесіндісінен алынған, FX үлкен етен 0 функциясының графигімен шектелген қисық сызықты трапецияның ауданын табу үшін мынадай алгоритм қолданылады. Алдымен координаталық жазықтықта Y-тен X-тен F, X, AB кесіндісінен алынған функцияның графигін саламыз. Одан кейін Y-тен X-тен F функциясының үлкен FX алғашқы функциясын анықтаймыз. Егер айқын көрсетілмесе, қисық сызықты трапецияның төменгі табаны болатын кесіндінің шеткі нүктелерінің координаталарын, яғни А және Б-ны анықтаймыз. Одан кейін S тен FB азайтылған FA формуласы бойынша қисық сызықты трапецияның ауданын табамыз. Мынадай тапсырмаларды орындайық. X тен 0, X тен 2, Y тен 0 және Y тен минус X квадрат қосылған 2X қосылған 2 сызықтармен шектелген қисық сызықты трапецияның ауданын табу керек. Шешуі. Алдымен берілген функцияның графигін салайық. Минус x квадрат қосылған 2x қосылған 2 функциясының графигі ол тармағы төмен қараған параболы. X тен 0 дегеніміз ол OY осы, X тен 2 деген түзуін жүргіземіз. Ал Y тен 0 ол OX осы. Сонда бізге мына боялған бөліктің ауданын табу керек. Оны табу үшін алдымен жаңа жоғарыда айтылып кеткен алгоритм бойынша берілген функцияның алғашқы функциясын табамыз. Минус x квадраттың алғашқы функциясы минус x-тің 3 дәрежесі бөлінген 3, 2x-тің алғашқы функциясы x квадрат және 2-нің алғашқы функциясы 2x. Енді ауданын табу үшін f2-ден f0-ді азайтамыз. 2 мен 0-ді алғашқы функцияға x-тің орнына қоямыз. Сол кезде S тен минус 2-нің 3 дәрежесі бөлінген 3, қосылған 2-нің 2 дәрежесі, қосылған 2 көбейтілген 2. Ал 0-ді қоятын болсақ, бұл жердің барлығы 0 болады. Сонда, минус 3-тен 8, қосылған 4, қосылған 4. Тең болады 3-тен 16. Аралассаң айналдыратын болсақ, 5 бүтін 3-тен 1. Сонда жауабы, мына қисық сызықты трапецияның ауданы 5 бүтін 3-тен 1 квадрат бірлікке тең. Енді мына тапсырманы орындайық. X тен минус π бөлу 6, және X тен π бөлу 6, Y тен косинус X, және Y тен 0 сызықтармен шектелген қисық сызықты трапецияның ауданын табыңыз. Алдымен графигін саламыз. Y-тен косинус x косинус ойдысын саламыз.
x тең минус пи бөліп 6 және x тең пи бөліп 6 түзулерін жүргіземіз. Және y тең 0 ол ox осы. Сонда бізге мына боялған бөліктің ауданын табу керек. Алдымен косинус x тің алғашқы функциясы үлкен fx тең синус x. Енді ауданын табу үшін f пи бөлу 6 азайтылған f минус пи бөлу 6. Сонда s тең синус пи бөлу 6 азайтылған синус минус пи бөлу 6. Синус пи бөлу 6 2-ден 1-ге тең, синус минус пи бөлу 6 ол минус 2-ден 1-ге тең. Алдындағы минус пен, сонда ол плюс болады. 2-ден 1 қосылған 2-ден 1, 1-ге тең. Сонда мына боялған бөліктің ауданы 1 квадрат бірлікке тең екен. Енді мына тапсырмаға назар аударыңыз. Y тең 0 және Y тең 4x азайтылған x квадрат сызықтарымен шектелген қисық сызықты трапецияның ауданын табыңыз. Мына жерде байқау отырсаңыздар, яғни A, B мәндері айқын көрсетілмеген. Яғни біздер оны өзіміз табуымыз керек. Алдымен функцияның графигін салайық. 4x азайтылған x квадрат параболсы, және y тең 0 ол ox осы. Суретте де айқын бізде көрініп тұр екі шеті. Немесе егер суретте айқын көрсетілмейтін болса, берілген 4x азайтылған x квадратты 0-ге теңестіру арқылы x-тің мәндерін табуға болады. Сонда 4x азайтылған x квадрат тең 0. x-ті жақшаның сыртына шығаратын болсақ, x көбейтілген 4 азайтылған x тең 0. Көбейтінді 0-ге тең болғандықтан көбейткіштерді жеке-жеке 0-ге теңестіреміз. Сол кезде x тең 0 және x тең 4 деп біздер мәнін анықтадық. Енді бізде алғашқы функциямыз 2x квадрат азайтылған x-тің 3 дәрежесі бөлінген 3. Ауданын табу үшін s тең f 4 азайтылған f 0. 4-ті және 0-ді табылған алғашқы функцияға қоямыз. Сол кезде 2 көбейтілген 4-тің 2 дәрежесі азайтылған 4-тің 3 дәрежесі бөлінген 3. Ал 0-ді қоятын болсақ, ол жер 0-ге тең. Сонда 3-тен 32-ге тең. Аралассаң айналдыратын болсақ, S тең 10 бүтін 3-тен 2. Жауабы мына қисық сызықты трапецияның ауданы 10 бүтін 3-тен 2 квадрат бірлікке тең. Келесі тапсырма. X тең 1, x тең 3, y тең 0 және y тең 1 бөлінген x квадрат сызықтарымен шектелген қисық сызықты трапецияның ауданын табыңыз. Шешуі. Алдымен 1 бөлінген x квадрат функциясының графигін және x тең 1, x тең 3 түзулерін жүргізейік. Және y тең 0 дегеніміз ол ox осы. Сонда бізге осы жердегі қисық сызықты трапецияның ауданын табу керек. 1 бөлінген x квадрат функциясының алғашқы функциясы минус 1 бөлінген x. Ауданын табу үшін s тең f3 азайтылған f1. 3 пен 1-ді x-тің орнына қоятын болсақ, сонда s тең минус 3-тен 1 қосылған 1 болады. Ол 3-тен 2-ге тең. Сонда жауабы қисық сызықты трапецияның ауданы 3-тен 2 квадрат бірлікке тең. Енді мына тапсырмаға назар аударыңыз. X тең 0, Y тең 0 және Y тең минус X-тің 3 дәрежесі қосылған 1 сызықтарымен шектелген қисық сызықты трапецияның ауданын табыңыз. Шешуі. Минус x-тің 3 дәрежесі қосылған 1 функциясының графигін саламыз. Және біздерде x тең 0 деп 1 шеті көрсетілген. Ал график салу арқылы біздер екінші шетін таптық десек те болады. Немесе минус x-тің 3 дәрежесі қосылған 1-ді 0-ге теңестіреміз. Сол кезде x-тің 3 дәрежесі 1-ге тең, яғни x 1-ге тең деп мына 1-дің мәнін осылай да табуға болады. Енді бізде алғашқы функциясы минус x-тің 4 дәрежесі бөлінген 4 қосылған x.
аудан тапса, S тең F1 азайтылған F0. Бірді X-тің орнына қоямыз, сол кезде минус 4-тен 1 қосылған 1. Тең 4-тен 3. Сонда берілген қисықсық трапецияның ауданы 4-тен 3 квадрат бірлікке тең. Мынадай тапсырманы орындайық. X тең пи бөлу 16, X тең пи бөлу 4, Y тең синус 4X және Y тең 0 сызықтармен шектелген қисық сызықты трапецияның ауданын табыңыз. Синус 4X функциясының графигін сызамыз. X тең пи бөлу 16 және X тең пи бөлу 4 түзулерін жүргіземіз. Және бізде Y тең 0 OX осы. Сонда бізге мына боялған бөліктің ауданын табу керек. Синус 4x функциясының алғаш функциясы үлкен fx тең минус 4-тен 1 косинус 4x. S тең f пи бөлу 4 азайтылған f пи бөлу 16. Сонда минус 4-тен 1-ді жақшаның сыртына шығаратын болсақ, жақшаның ішінде косинус 4 көбейтілген x-тің орнына пи бөлу 4-ті қоямыз. Азайтылған косинус 4 көбейтілген пи бөлу 16. Мына жерде 4 пен 4 қысқарады, және 4 пен 16-ны қысқартатын болсақ, минус 4-тен 1, жақшаның ішінде косинус пи азайтылған, косинус пи бөлу 4. Косинус пи минус 1-ге тең, косинус пи бөлу 4, түбірасты 2 бөлу 2-ге тең. Енді жақшаның сыртындағы минус 4-тен 1-ді жақшаның ішіне көбейтсек, 4-тен 1 қосылған, түбірасты 2 бөлу 8. Ортақ бөлімге келтіретін болсақ, 2 қосылған түбірасты 2 бөлінген 8. Сонда жауабы қисық сызықты трапецияның ауданы 2 қосылған түбірасты 2 бөлінген 8 квадрат бірлік. Сонымен оқушылар, сіздер бүгінгі сабақта қисық сызықты трапецияның ауданын табуға арналған есептер шығаруды үйрендіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі білім алаңында жүздескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы мәңгілік сарын қазақтың дәстүрлі мың күйі. Бүгінгі сабағымызда жазба жұмысын абзац пен бөліктерге бөлуді, ойды дұрыс жүйелеп, логикалық және стильдік түзетулер енгізуді, редакциялауды меңгересіздер. Сонымен қатар, мәнмәтін бойынша тілдік бірліктерді орфографиялық нормаға сай жазуды үйренесіздер. Оқушылар, сабағымызды тереңірек түсіну үшін мәтінді мұқият оқып, абзацтарға бөліңіздер. Мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы рухани және білім беру істерінің даму саласындағы негізгі құжат, стратегиялық ұлттық жоба. Мақсаты елдің тарихи мәдени мұрасын зерттеу, қалпына келтіру және сақтау, тарихи мәдени дәстүрлерді қайтару, шет елде Қазақстанның мәдени мұрасын насихаттау. Орта ғасырлардағы әуендерге терең зерттеулер жүргізіліп, оның ішінде күйлер, тарихи өлеңдер, дәстүрлі әндер жинағы, мәңгілік сарын, қазақтың мың күйі, мың әні антологиясы шығарылды. Бұл көлемі мен қайталанбастығы жағынан ерекше еңбек. Мәдениеті тарихындағы қазақ халқы ән күйлерінің түп нұсқалық орындалуын жинау, даярлау, өңдеу, қалпына келтіру, сандық жүйеге салу мен CD-дискілерді шығару бойынша орасан зор еңбек. Күй көне замандардан күні бүгінге дейін халқымыз бен бірге жасасып келе жатқан ең киелі де қастерлі, сырлы да сұлу өнер. Бірінші кәсіби күй 1227 жылы туды деген дерек бар. Ол кетбұғаның кәдімгі ақсақ құлан күйі деп жүрміз. Оны бүгінге жеткен қазақ кәсіби музыкасының үлгісі деп санауға болады.
Мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы аясында қазақтың дәстүрлі мың күйі жобасының жүзеге асырылуы ұлттық музыка тарихындағы елеулі оқиға. Қазақ күйлері халқымыздың ғасырлар бойы армандап, бүгінгі ұрпақ жүзеге асырған, тәуелсіздікті жақындатқан ең қастерлі құндылық. Қай замандағы болмасын, күй өнеріндегі ортақ сарын азаттыққа, бостандыққа ұмтылу, ел тәуелсіздігін аңсау. Қазақтың дәстүрлі мың күйі шеңберінде бағзы замандардан келе жатқан күй атасы Қорқыттан бастап ықыласқа дейінгі қобызға арналған күйлер мен сармалай бастаған сыбызғы күйлерінің де түрлері сараланып, осы жинаққа енгізілуі жобаның құнын арттыра түсетін соны жаңалық. Еліміздің алуан аймақтарында қалыптасқан шығыс, батыс, арқа, Қаратау, Жетісу, Сыр бойы, Маңғыстау күй мектептері ғана емес, елімізден тысқары Моңғолия, Қытай қазақтары күй дәстүрлерінің бір жобада тоғысуы терең тамырлы халқымыздың мәдени бірлігінің айқын айғағы. Атадан қалған асыл мұрамызды, құндылықтарымызды дәріптеп, келер ұрпаққа жеткізу баршамызға парыз екенін ұмытпаған жөн. Оқушылар, ендеше мәтін түсінікті болса, абзацтарға бөлу тапсырмасын орындаңыздар. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, экрандағы жауап нұсқасына назар аударайық. Мәтінде 4 азат жол бар екен. Бірінші азат жол – мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы, рухани және білім беру істерінің даму саласындағы негізгі құжат, стратегиялық ұлттық жоба. Екінші азат жол – орта ғасырлардағы әуендерге терең зерттеулер жүргізіліп, оның ішінде күйлер, тарихи өлеңдер, дәстүрлі әндер жинағы «Мәңгілік сарын қазақтың мың күйі, мың әні» антологиясы шығарылды. Үшінші азат жол – күй көне замандардан күні бүгінге дейін халқымызбен бірге жасасып келе жатқан ең киелі де қастерлі, сырлы да сұлу өнер деген сөйлемнен басталады. Ал төртінші азат жол – мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы аясында қазақтың дәстүрлі мың күйі жобасының жүзеге асырылуы ұлттық музыка тарихындағы елеулі оқиға деген сөйлемнен басталып тұр. Оқушылар, мәтінді абзацқа дұрыс бөлді деп ойлаймын. Ендеше ары қарай тапсырмаларды орындау үшін абзац құрылымы, логикалық байланыс туралы ақпаратты еске түсіріп алайық. Экранға назар аударыңыздар. Абзац бір ой толықтай ашып жазылатын мәтін бөлігі. Әр абзац аңдат... Неполные предложения – это такие предложения, в которых пропущен член предложения, необходимы для полноты значения предложения. Пропущенные члены предложения могут восстанавливаться из предыдущего контекста. Неполные предложения очень часто встречаются в диалогах. Например, завтра в школе мероприятие. Какое? Эко-челлендж. Ты придешь? Да, приду. Следующее задание на использование языковых единиц. Прочитайте текст. Природа тесно связана с человеком. Слова «природа» и «народ» изначально имеют один корень – «род». Другие слова с этим корнем – «родник», «родитель», «родина», «родственник». Мы часто говорим «родной дом», «родной край», «родная природа». Используя данные слова и словосочетания, составьте диалог. Примерные ответы. Арман, нам дали задание подобрать слова и словосочетания с корнем род и подобрать пословицы с однокоренными словами. Родник, родитель, родина, родственник. А им, какие еще есть слова с корнем род? Родной, природа, народ. Молодец, Аим, спасибо. Арман, ты же много пословиц знаешь, вспомни, пожалуйста. Да, Аим, пословицы – мудрость народа.
Береги землю родимую, как мать любимую. Родная сторона мать, а чужая мачеха. В родном краю сокол, в чужом ворона. Спасибо, Арман. Обязательно использую в домашней работе твою информацию. Следующее задание. Рассмотрите репродукции картин русских художников-пейзажистов Шишкина и Левитана. Что их объединяет? Что отличает? Составьте диаграмму Венна. Соответствует ли тематике картин стихотворение Михаила Дудина? Какое настроение вызывают полотна? А стихотворение? Примерные ответы. Диаграмма Венна. Картина Шишкина. У Шишкина лес не простой, а полный красоты и загадок. Картина природы полна внутренней силы, красоты и спокойствия. Художник – мастер эпического пейзажа. Картина Левитана. Настроение картины создают оттенки зеленого, желтые солнечные блики, голубые цветочные вкрапления, березовая белизна. Художник – мастер лирического пейзажа. Оба художника – пейзажисты, их картины пронизаны любовью к родной земле. Примерные ответы. Тематика картин соответствует стихотворению Михаила Дудина. Поэт – настоящий патриот, призывает человечество беречь родную землю. Поэты и художники в своем творчестве обращаются к нашим чувствам. Иногда мы проходим мимо красоты земли, потому что еще не научились смотреть, слушать и слышать природу. Есть люди, которые как будто рождаются для того, чтобы остановить нас и сказать: «Подожди, не спеши, остановись, посмотри, как хорошо, как прекрасно, слушай и пойми, вглядись и запомни». Искусство призвано открывать глаза невидящим. Следующее задание. Соедините первую часть предложений со второй. Прочитайте получившийся текст о Международном дне Матери Земли. Проверьте себя. Международный день Матери Земли ежегодно проводится под эгидой ООН. Праздник был установлен на 63-й сессии Генеральной Ассамблеи ООН 22 апреля 2009 года. Председатель 63-й сессии Генеральной Ассамблеи Мигель Брокман заявил, что провозглашение в резолюции этого международного дня является признанием того, что Земля и ее экосистемы являются нашим домом, обеспечивают человечеству жизнь. Для достижения справедливого баланса между экономическими, социальными и экологическими потребностями нынешнего и будущих поколений необходимо действовать в гармонии с природой и планетой Земля. В резолюции также отмечается, что термин «Мать-Земля» принят во многих странах. Он отражает зависимость между планетой, ее экосистемами и человеком. Каждый год ученые мира собираются в этот день за круглым столом для обсуждения глобальных экологических проблем. Наш урок подошел к концу. Сегодня на уроке вы узнали о стихотворении Михаила Дудина «Берегите землю». Определили авторскую позицию в тексте, использовали неполные предложения. Надеюсь, урок вам понравился. До следующих встреч!
Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы айнымалы тоқ тізбегіндегі активті және реактивті кедергі. Оқу мақсатына сәйкес, бүгінгі сабақта айнымалы тоқ тізбегінде реактивті жүктемелер кезінде, яғни катушка мен конденсатор жалғанған кездегі фаза ығысуын сипаттау. Естеріңізде болса, өткен сабақта біз егер де тізбекте тек қана резистор болатын болса, яғни актив кедергі деп атады оны, фазалар ығысуының нөлге тең болатынын анықтадық. Себебі кернеудің өзгеру заңдылығында да, тоқ күшінің өзгеру заңдылығында да косинустың аргументі, немесе бізде оны тербелістің фазасы деп атаймыз, бірдей болғанын анықтадық. Және бұл жердегі бірдей болғандықтан фазалар айырымының нөлге тең болатынын анықтадық. Және графиктік түрде көрсететін болсақ, тоқ күші міне қызыла суретпен берілген, және кернеу көк суретпен берілген бірдей фазада тербелетінін анықтадық. Және олардың тербелісін сипаттау үшін векторлық диаграмма әдісін пайдаланғанбыз. Және векторлық диаграмма бойынша олардың арасындағы бұрыш нөлге тең екенін анықтадық. Сонымен актив кедергісі бар тоқ тізбегінде кернеу мен тоқ күшінің арасындағы фазалар ығысуының нөлге тең болатынын анықтадық. Ал енді бүгінгі сабақта резистордың орнына конденсатор және катушканы жалғап көреміз. Осы кездегі фазалар ығысуы қалай болатынын және тоқ күшінің қандай заңдылыққа байланысты өзгеретінін анықтаймыз. Бірінші, тұрақты тоқ тізбегіндегі конденсаторға тоқталайық. Яғни, міне, тұрақты тоқ көзі, мысалы үшін кәдімгі батарея. Батареяны идеал деп қарастырамыз, яғни оның ішкі кедергісі нөлге тең болады. Осы батареяны конденсаторға жалғайық. Міне, С деген конденсатор сиымдылығы. Енді мына жердегі тоқ көзіміз идеал болғандықтан, мынау тізбектің мынау бөлігінде кернеу, яғни электр қозғаушы күшке тең болады. Енді бізде тоқ күшін анықтау керек дедік. Және біз 10-шы сыныптың курсынан білеміз, конденсатордағы зарядтың пайда болу уақытын біз мынау формуламен анықтадық. Мысал үшін, міне, тау тең R көбейтілген S. Мысал үшін алатын болсақ, кедергіміз, іш кедергіміз 0.10-нан 1 омға тең болсын, және конденсатордың сиымдылығы 1 микрофарад болатын болса, онда мына жердегі конденсатордың астарындағы зарядтың пайда болу уақыты 0.10-нан 1 микросекунд екен, яғни 10^-7 дәрежесі секунд. Және осы кезде конденсаторда пайда болатын зарядты кернеуге тікелей тәуелді екенін анықтадық, яғни заряд Q тең болады S көбейтілген O. Бұл жердегі С дегеніміз конденсатордың сиымдылығы еді. Яғни міне көріп тұрғанымыздай, конденсатордың астарындағы зарядтың өте тез, міне уақытын анықтадық, өте тез астары зарядталатынын анықтадық. Және осы уақыттан кейін конденсатордың астарындағы заряд тұрақты мәнге ие болады, және бұл жердегі кернеу де тұрақты мәнге ие болады. Енді заряд жиналды, ол зарядымыз артқа кетпейді, сондықтан да біз айталамыз. Конденсатор тұрақты тоқ көзін, яғни тұрақты тоқты өткізбейді деп. Немесе конденсатордың өзі құрылысына келетін болсақ, конденсатордың екі астарының ортасына бізде диэлектрик бар екен білеміз. Ал диэлектрик өз кезегінде электр тоғын өткізбейді. Нәтижесінде бізде шығатын қорытынды тұрақты тоқ конденсатордан өтпейді. Ал енді жаңа конденсаторымызды айнымалы тоқ көзіне қосайық, яғни айнымалы тоқ генераторына қосамыз. Енді біздің мақсат тізбектегі тоқ күшінің өзгеру заңдылығын анықтауымыз керек. Қандай заңдылыққа бағынады? Енді қараңыздар, айнымалы тоқ көзін біз идеал деп қарастырамыз. Және айнымалы тоқ көзінде пайда болған электр қозғаушы күш тізбектің мына бөліндегі кернеудің өзгеріс заңдылығына тең деп алайық. Яғни кернеуіміздің сонда өзгеру заңдылығы уақытқа тәуелді. У уақытқа тәуелді тең болады, кернеудің максимум мәні көбейтілген косинус омегаты болады. Және біз білеміз,
Тізбектегі зарядтың өзгеру заңдылығын, яғни Q-ді, С көбейтілген У және уақытқа тәуелді ретінде алуымызға болады. Және бұл жердегі кернеудің өзгеру заңдылығына мынау формуланы қоятын болсақ, сонда бізде зарядымыздың өзгеру заңдылығы С көбейтілген кернеудің максимум мәні көбейтілген косинус омегаты болады. Ал бізге жаңа айттық, тоқ күшінің өзгеру заңдылығын анықтауымыз керек. Енді не істейміз? Тоқ күшінің өзгеру заңдылығын анықтау үшін мынау зарядтың өзгеру заңдылығынан уақыт бойынша бір рет туынды алсақ жеткілікті екен. Енді осы туындыны алып көрейік. Яғни тоқ күшінің уақытқа тәуелділігі тең болады зарядтың уақытқа тәуелділігінен бір рет туындалдық уақыт бойынша. Және біз білеміз, косинусымыз күрделі функция екен. Сондықтан да косинустың өзінен бір рет туындаламыз, және косинустың аргументінен тағы да бір рет туындаламыз. Косинустың туындысы бізде минус болады міне, минус синус болады, және аргументінен туындалған кезде омегамыз алдынан шығып кетеді. Нәтижесінде тоқ күшінің өзгеру заңдылығы уақыт бойынша минус омега көбейтілген С көбейтілген кернеудің максимум мәні көбейтілген синус омегаты болады екен. Ал синустың алдындағы омега көбейтілген С көбейтілген кернеудің максимум мәнін тоқ күшінің максимум мәніне теңестіретін болсақ, онда мынау тізбектегі айнымалы тоқ көзіне қосылған конденсатордағы тоқ күшінің өзгеру заңдылығы бізде мынау түрге келеді. Яғни И уақытқа тәуелді тең болады минус тоқ күшінің максимум мәні көбейтілген синус омегаты. Енді кернеудің және тоқ күшінің өзгеру заңдылықтарын жазып көрейік міне. Енді қараңыздар, көріп тұрғанымыздай кернеуіміз косинус заңымен өзгеріп жатыр, ал біздегі тоқ күшіміз синус заңымен өзгеріп жатыр. Енді екеуін бірдей, яғни косинус заңына бағынатындай түрге келтірейік. Ол үшін математикадағы келтіру формуласын пайдаланамыз. Синусты косинусқа түрлендіру үшін міне келтіру формуласын пайдаландық. Нәтижесінде тоқ күшінің өзгеру заңдылығы тең болады ай, яғни тоқ күшінің максимум мәні көбейтілген косинус омегаты қосылған пи бөлінген екі түріне келеді. Енді қараңыздар, осы жердегі косинустың аргументіне тоқталып өтейік. Кернеу өзгеру заңдылығындағы косинустың аргументіне тек қана бізде омегаты тұр, ал тоқ күшінің өзгеру заңдылығында косинустың аргументінде міне омегаты қосылған пи бөлінген екі деген пайда болды. Яғни бұл жерден шығатын қорытынды, егер айнымалы тоқ тізбегіне тек қана конденсатор жалғайтын болсақ, тоқ тербелістерінің фазасы кернеу тербелістерінің фазасынан пи бөлінген 2 радианға немесе 90 градусқа озып отыратынын байқаймыз. Міне косинустықтан, яғни тоқ күші міне кернеуден пи бөлінген 2 радианға алға қарай озып отыр. Енді осы нәрсені графикке көрсетіп көрейік. Міне кернеудің өзгеру заңдылығы косинуспен өзгеріп тұр. Сондықтан да уақыттың бастапқы мәнінде кернеуіміз максимум мәніне ие болады. Және ары қарай өзгере береді. Міне және бір период дегеніміз міне мына жерге келіп тұр. Яғни кернеудің бір тербеліс жасайтын уақыты. Енді тоқ күшінің графигін салып көрейік. Тоқ күшінде жаңа айттық біз пи бөлінген 2 радианға алда болады. Пи бөлінген 2 радианға алға болады деген қалай саламыз деген сұрақ туындайды. Мысал үшін бір период дегеніміз бізде ол 2 пи радианға тең, немесе 360 градусқа тең. Сонда жарты периодымыз 1 пиға тең болады, ал периодтың 4-тен 1 бөлігі бізде пи бөлінген 2-ге тең болады. Сонда бізде тоқ күші пи бөлінген 2 радианға алға болатын болса, демек тоқ күшінің максимум мәні бізде міне мына жерде бір периодта кернеу максимум мәні ие болатын болса, ал біздегі тоқ күшіміз пи бөлінген 2 радианға алға жылжып жатыр. Яғни
90 градусқа ол озып отыр. Демек, тоқ күшінің графигі бізде міне осындай түрге келеді. Енді осы өзгерісті векторлық диаграмма әдісімен сипаттап көрейік. Міне, егер әдетте бізде векторлық диаграмма әдісіне салған кезде, бастапқы фазаны оңға қарай аламыз, яғни міне OX өсінің бойымен аламыз. Және бастапқы фазада тоқ күші бар деп есептейік, яғни міне E max. Онда жаңа біз айттық, кернеуіміз пи бөлінген 2 радианға артта қалып отыр деген сөз. Енді математикадағы тригонометриялық функцияларды сипаттаған кезде, бірлік шеңберді бұрышты сипаттаған кезде сіздер сағат тіліне қарсы бағытта сипаттайсыздар. Яғни кернеуіміз бізде 90 градусқа артқа қалатын болса, онда кернеу төмен қарай бағытталады. Және тоқ күші мен кернеудің арасындағы бұрыш бізде 90 градусқа тең болады, яғни пи бөлінген 2-ге тең болады екен. Енді мына жердегі ай, яғни тоқ күшінің максимум мәніне назар аударайық. Тоқ күшінің максимум мәнін көріп отырмыз, омегасы көбейтілген U max, яғни кернеудің максимум мәні бойынша өзгеріп жатыр. Және тоқ күші кернеуге тура пропорционал болып тұр. Ол бізде нені елестетеді? Әрине, Ом заңын елестетеді. Ом заңы бойынша біз білеміз, I тең болады U бөлінген R. Сонда R-дің орнында бізде, яғни кедергінің орнында, бір бөлінген омега сытыр деген сөз. Және бұл бір бөлінген омега сыны бізде X деген әріппен ауыстыратын болсақ, және омега, бір бөлінген омега сының орнына X сыны қоятын болсақ, онда жағы тоқ күшінің өзгеру заңдылығы, яғни максимум мәні бізде мынау мәнге ие болады. И максимум мәні тең болады У максимум мәні бөлінген X сы. Бұл жердегі X сы дегеніміз конденсатор жалғанған кездегі сыйымдылық кедергі деп аталады. Және білеміз, кедергінің өлшем бірлігі Ом. Ал омега дегеніміз циклдық жиілік екен. Яғни бұл жерден шығатын қорытынды, егер айнымалы тоқ тізбегіне біз конденсатор жалғайтын болсақ, оның да өзінің кедергісі болады деген сөз. Айнымалы тоқ бізде міндет түрде тербеліспен сипатталады. Яғни ол жерде қандай да бір жиілік бар. Нәтижесінде егер айнымалы тоқтың жиілігін арттыратын болсақ, яғни омеганы арттыратын болсақ, онда біз байқауымызға болады кедергінің кемейтінін. Және жиіліктің шексіздікке тең мәнде, онда кедергіміз міне нөлге тең болып кетеді. Сонда өте жоғарғы жиіліктегі тоқ өтетін болса конденсатордан, ол жерде конденсаторымыз жай ғана өткізгіш болып қалады. Яғни оның кедергісі нөлге жуықтайды. Нөлге тең болады деп айтуға болады. Ал енді тұрақты тоқты білеміз. Тұрақты тоқта ешқандай бізде тербелмейді ол. Сондықтан да оның жиілігі нөлге тең болады. Егер жиілігі нөлге тең болатын болса, мына жерден көруімізге болады. Онда X-іміздің мәні максимум мәні, яғни шексіздікке ұмтылады. Ол шексіздікке ұмтылатын болса, кедергі шексіздікке ұмтылатын болса, онда бізде тізбектен тоқ өтпейді. Жаңағы тұрақты тоқтан, конденсатордан тұрақты тоқ өтпейтінін және осы жерден дәлелдеуімізге де болады екен. Ал енді оқушылар, осымен сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта біз айнымалы тоқ тізбегінде реактивті жүктемелер кезінде, яғни конденсатор жалған кездегі фаза ығысуын сипаттадық. Яғни конденсатор айнымалы тоқ тізбегіне жалған кезде тоқ күші кернеуден фаза бойынша пи бөлінген 2 радианға алға жүретінін анықтадық. Және сиымдылық кедергі ұғымымен таныстық. Және сиымдылық кедергінің жиілікке тәуелді екенін анықтадық. Яғни сиымдылық кедергінің формуласы X тең болады бір бөлінген омега С деген формула арқылы анықталатын көрдік. Ал енді осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.
Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Өсіндіктер әлемі үшін фотосинтездің маңызы өте зор екенін білесіздер. Фотосинтездің жылдамдығына әсер ететін факторлар да бар екен. Олай болса, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы фотосинтездің жылдамдығына әсер ететін факторлар. Бүгінгі сабағымызда сіздер фотосинтездің шектеуші факторларын зерттеу туралы түсінесіздер. Оқушылар, фотосинтез туралы біраз мәлімет алған сияқтымыз. Фотосинтез дегеніміз не? Фотосинтездің қандай сатылары бар? Және фотосинтездің нәтижелері қандай? Сіздер осы сұрақтар төңірегінде біраз мәлімет алдыңыздар. Олай болса, осы сабағымызда фотосинтездің жылдамдығына әсер ететін факторлар туралы мәлімет алуға осы білімдеріңіз көмектеседі деп ойлаймын. Бүгінгі сабағымызда қолданылатын негізгі тірек ұғымдар. Шектеуші факторлар – жарық, температура, ылғалдылық, көмір қышқыл газының мөлшері. Оқушылар, сіздер білесіздер, фотосинтезге қандай факторлар әсер ететін? Жалпы фотосинтез жылдамдығы қарқынды жүру үшін оған сыртқы және ішкі факторлар әсер етеді. Фотосинтездің сыртқы факторларына біз міндетті түрде жарық, көмір қышқыл газы және су жататынын білесіздер. Екінші, ішкі факторларға хлоропласттың құрылысы, хлорофил және ферменттер мен тасымалдаушылар жатады. Ал енді оқушылар, бейне материалға назар аударыңыздар. Тыныс алу үдерісі оттегін қолдану мен көмір қышқыл газын шығаруды қажет етеді. Жануарлардың көбісінде аталған газ алмасу өздерінің тыныс алу мүшелері арқылы жүреді. Өсімдіктерде бұл үдеріс жапырақтардың үстінде орналасқан лептесік саңылаулары және филогеннің үстінде орналасқан жасымықша арқылы жүзеге асады. Жабын ұлпаларының жасушалары арасы оттегі бай ауаны өсімдіктердің барлық жасушаларына тасымалдайды. Атмосфераға дәл сондай жолмен көмір қышқыл газы қайтадан шығады. Фотосинтезде хлоропласт арқылы сіңірілген күн энергиясы қант өндіру үшін қолданылады. Қант қосылысы тыныс алу кезінде қолданылатын АТФ көзі болып табылады. Оқушылар, фотосинтездің жылдамдығын, тиімділігін арттыратын негізгі факторларды фотосинтездің шектеуші факторлар деп атаймыз. 1905 жылы ағылшын биохимигі Фредерик Блэкман ең алғаш рет ғылымға осы фотосинтездің шектеуші факторын енгізген ғалым. Енді шектеуші фактордың маңызына толығырақ тоқталайық. Бірінші, температурадан бастап алып қарайтын болсақ, температура өсімдіктер әлемі үшін 25 градус жеткілікті. Егер өсімдікте фотосинтез кезінде 25 градустан асып кететін болса, онда өсімдіктің фотосинтезді шектеуші факторы төмендейді. Яғни, бұл жерде өсімдік өзінің өсу қарқындылығын төмендетеді. Одан кейін жануарлардың негізгі ферменттік жұмысы кезінде олардың тіршілігі үшін негізгі температура 40 градус жеткілікті. Фотосинтездің қарқындылығы, яғни 40 градуста жүреді деген сөз. Фотосинтезде тағы бір кездесетін негізгі фактор ол жарық. Жарықты ғалымдар оның негізгі өлшем бірлігі ретінде 10,000 люкс деп белгіледі. Яғни жарықтың негізгі қарқындылығы 10,000-нан 100,000 люкске дейін жеткілікті. Бұл жерде жарықтың көп түсуі емес, өсімдікті жарықты қабылдау қарқындылығына байланысты айтылады. Яғни оптимум бұл жерде 10,000 люкстан жоғары қарай жүргізіледі. Жарық өсімдіктер үшін өте маңызды. Өйткені жарықтың болуы салдарынан өсімдік ауаға оттегін бөліп, сонымен қатар көмір қышқыл газын жақсы сіңіруіне көмектеседі. Келесі оқушылар көмір қышқыл газы. Жалпы сіздер химия пәнінен білесіздер,
Көмір қышқыл газы негізіне 0,3% кездесетін. Ал өсімдіктер үшін бұл жоғарылаған кезде, яғни 0,5% жеткен кезде өсімдік өзінің тіршілігін жоюы мүмкін. Себебі көмір қышқыл газының әрмен қарай арта беру салдарынан өсімдік жарықты қабылдай алмай, көмір қышқыл газын толық сіңіре алмай, ауаға оттегін бөліп шығара алмай қалады. Сондықтан бұл жерде өсімдіктерде фотосинтездің шектеуші факторы болып, жарық қана емес, көмір қышқыл газының жетіспеушілігі болып табылады. Келесі оқушылар бізде шектеуші факторлардың бірі ол оттегі және органикалық заттар. Судан, топырақтан келетін қоректік органикалық заттар, минералды тұздар, су, ауа, бұлардың барлығы қарқынды келіп тұратын болса, фотосинтездің қарқындылығы да жақсы жүреді. Яғни, бұл жердегі ауаға оттегінің бөлінуі және органикалық зат қанттың бөлінуі қарқынды жүреді екен. Оқушылар, сіздер химия пәнінен алған білімдеріңіз осы тақырыпты терең түсіну үшін қажет болады. Мысалы, ластаушы заттар туралы айтатын болсақ, не себепті мысалы біз завод фабрикаларды, комбинаттарды қаланың сыртына орналастырады? Себебі жасыл әлем үшін ауаға оттегін байытуда және органикалық заттарды бөлуде өнеркәсіп ластаушылары күкірт, төрт оксиді, күйе, сол сияқты басқа да мыс металдары сияқты зиянды заттар бөлінуі мүмкін. Сол себепті еліміздегі түрлі фабрикаттар мен заводтар қаланың сыртына салынуы осыған байланысты. Фотосинтезге әсер ететін негізгі факторлар олар температура, су, жарық, көмір қышқыл газы. Оқушылар, фотосинтездің шектеуші факторларын зерттеудің практикалық маңызы өте зор. Ең алғаш рет негізгі практикалық маңызын зерттеген Чемериазев болатын. Фотосинтездің шектеуші факторларының қарқынды жүруі мәдени өсімдікте дақылдардың өнімділігі үшін қажет. Мысал келтіре кетейік. Мысалы, оңтүстік, солтүстік өңірде өсетін өсімдіктердің өсу қарқындылығына мән беретін болсақ, фотосинтездің қай жақта көбірек түсетін байқауымызға болады. Бұл жерде мысалы, қызанақты алып қарайтын болсақ, судың көп түсетін, жауын шашынның көп болатын аймақ, мысалы, солтүстік өңірлерде тамырдан келетін судың салдарынан өсімдіктің бойы қарқындылығы, яғни өсу қарқындылығы жоғарылайды, жемісті аз береді. Ал керісінше, жарықтың көп түсетін жағында өсімдіктердің топырақтан минералды қоректік заттарды сіңірумен қатар, олар бойына жемісті де мол өнім береді екен. Сондықтан мәдени өсімдіктердің дақылдарының өнімділігі осы жерде қарастырылған. Және ғалымдар әр сортқа сай органикалық заттардың синтезі үшін қолданды. Сонымен қатар, біз жаңа айтып кеткеніміздей, техникалық дақылдарды және мәдени дақылдарды алу кезінде біз оның мол өнімділігіне көп мән береміз. Оқушылар, сонымен біз бүгінгі сабағымызда фотосинтездің жылдамдығына әсер ететін факторлар мен шектеуші факторлар туралы түсіндік. Осы алған білімімізді қорытындылай отырып, біз бірнеше тапсырмалар орындайық. Бірінші тапсырма. Қандай өнеркәсіп ластаушылары жапырақ қызметін бұзып, фотосинтез үдерісін тежейді? Олай болса, ойланып, жауап берейік. Жауабы күкірт диоксиді, күйе, мыс қосылыстары және де басқа да металдар жапырақтың қызметін бұзып, фотосинтез үдерісін тежейді. Яғни олар жарық пен көмір қышқыл газының жапыраққа енуіне кедергі келтіреді екен. Екінші тапсырмаға назар аударыңыздар. Фотосинтез үдерісін зерттеген ғалымдар мен олардың осы сала үшін қосқан үлестері. Ғалымдарды еңбегімен толықтырыңыздар. Жауабы. Ғалымдар Фредерик Блэкман шектеуші фактор түсінігін ең алғаш енгізген ғалым. Тимирязев
фотосинтез үдерісі үшін жарық пен хлорофилдің ролін зерттеді. Оқушылар, сонымен біз бүгінгі сабағымызды қорытындылаймыз. Бүгін сіздер фотосинтездің шектеуші факторлары туралы түсіндіңіздер. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар!